Арықтау үшін молекула ішіп, капсула немесе коктейль ішудің қажеті жоқ. Немесе нанды, тәттіні мүлдем тиіп тастап, арнайы меню, диетамен өмір сүрудің қажеті жоқ. Неге? Себебі адам жеген тамақтан ләззат алу керек. Сіз өмір бойы арнайы меню, диетамен өмір сүре алмайсыз. Сізге арықтау үшін бар болғаны, үйдегі бар қарапайым тамақтармен салмақ тастауға болады. Салмаған сопровождениеға келген ханымдар осылай үйдегі бар тамақпен таңнан кешке дейін фитнеске бармай 4 айлық баласымен 7 килограмм салмақ тастады. Менде осындай нәтижелер өте көп. Парақшаға тіркеліп нәтижелерді көре аласыз. Егер сіз де арықтаудың дұрыс жолын үйреніп солай арықтағыңыз келсе, комментарияға сопровождение сөзін жазыңыз. Себебі сіз бір салмақты ұстап тұру үшін өмір бойы арнайы меню, диетамен өмір сүрмейсіз. Сіз жеген тамақтан ләззат алу керексіз. Бүгінгі видеода мен сіздерге арықтаудың 4 қарапайым жолымен бөлісемін. Мен Ибрагимова Севара, балалар және ересектердің эндокринолог, нутрициолог дәрігерімін. Видеоны соңына дейін қараңыз. Өкінішке орай көп адамдар арықтауды таңнан кешке дейін фитнеске бару, немесе укол салу, арнайы меню, диета деп ойлайды, немесе аштық деп ойлайды. Жоқ, ондай емес. Маған бір айлық сопровождениеға келген ханымдар үйдегі бар тамақпен арықтаудың дұрыс жолдарын пайдалана отырып бір айда 4 айлық баласымен 7 килограмм салмақ тастаған, немесе таңнан кешке дейін жұмыс істеп 7 килограмм салмақ тастағандар өте көп. Бірінші, арықтаудың сізге себебін анықтау керек. Себебі кейбір адамдар дұрыс тамақтанады, фитнеске барады, бірақ сонда да салмақ тастай алмайды. Әрине бұл жағдайда бірінші гормондарды тексеру керек. Себебін анықтаймыз. Гормондарды тексеру керек, витаминдерге анализ тапсыру керек. Себебі гормондар ол салмақпен өте тығыз байланысты. Гормондар жеткіліксіздігі болған кезде сізде салмақ тастау қиын болады. Екіншісі, ұйқыны қалыпқа келтіру керек. Яғни түнгі сағат 10-да міндетті түрде ұйықтау керек. Себебі түнгі сағат 12-де сіздегі майды ыдырататын соматотропты гормон бөлінеді. Егер сіз кеш ұйықтайтын болсаңыз, ол гормон жеткілікті түрде бөлінбейді. Нәтижесінде сіз аз тамақ жесеңіз де салмақ қосып аласыз. Ал үшіншісі, суды міндетті түрде дұрыс ішу керек. Яғни біз бұл жерге дұрыс тамақтануды кіргізсек болады. Тамақтану, сіздің тарелкаңыз осылай болу керек. Бұл дұрыс тамақтану. Тарелкасы, яғни сіздің тарелкаңыздың бір бөлігі көкөністер, салат болу керек. Екінші бөлігі мына жерде ұн тағамдары, тәтті болу керек. Ал үшінші бөлігі ет, жұмыртқа, творог, жаңағы чечевица, машнут, фасоль деген сияқты белок тағамдары болу керек. Яғни таңғы асқа сіз мысалы 2 жұмыртқа, нанғы май жақсы жейсіз, және қасында міндетті түрде салат болу керек. Осылай тамақтанған кезде сіз міндетті түрде салмақ тастайсыз. Сізге бар болғаны осылай 3 рет тамақтану керек. Аштықтың мүлдем қажеті жоқ. Тәттіні де жейсіз, бірақ арасында осындай мөлшерде жеп тұруға болады. Ал кейінгісі міндетті түрде қимыл қозғалысты арттыру керек. Себебі қимыл қозғалыс болған кезде әрине бізде организмде қан айналым процесі жақсарады, стрессті біз төмендетеміз, сонымен бірге гормондардың қалыпқа келеді. Сондықтан міндетті түрде осы арықтаудың 4 жолын қолданыңыз. Енді тамақтануға тағы бір рет келетін болсақ, бізде арықтау үшін кешкі сағат 18-ден кейін тамақ ішпеу керек, нанды, тәттіні мүлдем тыйып тастау керек деп көп адамдар солай ойлайды, Нәтижесінде бір ай бойы нанды, тәттіні мүлдем тыйып тастайды. Келесі ай, мысалы солай марафондарына қатысып, нанды, тәттіні мүлдем тыйып тастап, 7 килограмм, 10 килограмм салмақ тастайды, ал келесі ай срыв болып, қайтадан салмақ қосып алады. Себебі адам болғаннан кейін тәттіні, нанды барлығын жегісі келеді. Ал бізге ондай керек емес. Неге? Себебі бізге адам болғаннан кейін жеген тамақтан ләззат алуымыз керек. Мысалы, былай түсіндірсек болады. Арықтау, яғни артық салмақ болған кезде май клеткалардың запас қоры бізде көбейеді. Біз, мысалы, сіз артық салмақ болған кезде май клеткалардың саны, мысалы мен түсіндірсем, 2-3 штук болса, сіз салмақ тастағаннан кейін оның саны азаймайды. Ол сол 2-3 штук бойынша қалады, бірақ оның көлемі ғана кішірейді. Егер сіз осылай жаңағы марафондағы сияқты 10 килограмм бір айда салмақ тастап, бүкіл нәрсені шектеп салмақ тастап, ал келесі айда бірден уже бұрынғы қалпыңызға, тамақтану қалпына көшетін болсаңыз, сіз салмақты тез қосып аласыз. Себебі сізде дайын артық май клеткалары тұр. Салмақ тастаған кезде май клеткалардың көлемі ғана кішірейді. Тамақтануды бұзған кезде қайтадан сіз салмақ қосып аласыз. Маған сопровождениеға келген ханымдар бір ай бойы жұмыс жасаймыз осылай. Нәтижесінде үйдегі 4 айлық баласымен, таңнан кешке дейін фитнеске бармай, авокадо, брокколи жемей, үйдегі бар қарапайым тамақтармен бір айда 7 килограмм салмақ тастайды.
олар салмақ тастаудың дұрыс жолын біледі. Сондықтан егер сіз де осылай салмақ тастағыңыз келсе, маған консультацияға, сопровождениеға келсеңіз болады.